Астаналық 100-ге жуық кісі алаяққа алданып, оңбай опық жеді. Елорда тұрғыны жұртқа несие алғызып, оны өзім төлеймін деп сендірген. Есесіне қомақты қаражаттың 10-20%-ын ақша алып берген адамдарға беруге уәде еткен. Осылайша бір азаматтың атынан бірнеше несие рәсімделген. 350 миллион теңге пайда тапқан алаяқ әйел ақыры ұсталып, сотталып кетті. Бірақ банктер алданған тұрғындардан несиені қайтаруды талап етіп отыр. Алаяқ қалданғандардың бірі Жанар Нұртаева аңқаулықтың зардабын тартып жүр. Жанардың атына бір емес 9 бірдей банктен жалпы құны 5 миллион теңге болатын несие рәсімделген. Енді қарызын қайтара алмай дал. Есесіне банктер Нұртаеваның жалақысының 70%-ын ұстап жатыр. Да, мы обманулись. Алдандық, енді бұл өзгелерге сабақ болса деймін. Іске құқық қорға органдарының араласуын сұраймын. Ішкі істер департаментіне барып, арыз жазсақ, олар құжатты министрлікке, ал қаланың прокуратурасы бас прокуратураға жіберіп, уақыт созып жүр. Жанар сияқты, сан соққандар жетерлік. Несие рәсімдеп, сыйақыға ие боламыз дегенде, соңында бәрі тақырға отырды. Алдынған адамдар бастапқы қарыздарын уақытылы төлемегендері үшін банктің қара тізімі болған, десе де оларға қайта-қайта несие рәсімделіпті. Яғни, алаяқтар арнайы жоспар бойынша әрекет еткен. Несие рәсімдеу үшін арам пиғылдылар тұрғындарды банк бөлімшелеріне көліктермен тасымалдапты. Алданғандар өздерінің несие берген 16 банкты атады. Ал былтыр елордалық тәртіп сақшылары қайтарымсыз несие берем деп жұртты алдап кеткен азаматшаны ұстаған еді. Алаяқ 2 жылдың ішінде 100-ден аса адамды үгіттеп банктен ақша алуға Сондықтан ол Сарыарқа аудандық сотының шешімімен 4,5 жылға бас бостандығынан айырылып, дүние мүлкі тәркіленді. Бізді алдағандардың біреуі ғана кінәлі деп танылды. Үкім жарияланған кезде ақшамызды сотталған Табакова қайтарат деп айтылған еді. Жұртты сан соқтырған бір ғана Табакова емес. Бұл іске өзгелердің қатысы бар дейді жәбірленушілер. Себебі қалалық ішкі істер департаментіне алаяқ алданғандардан түсетін шағым толастар емес. Порядка 60 обращений зарегистрировано. Сотқа дейінгі тергеу реестріне 60 шақты шағым тіркелді. Алаяқтық бойынша тергеу амалдары жалғасып жатыр. Жәбірленушілер бір ғана алаяқтың сотталғанына наразы. Себебі оның артында бірнеше адам тұр дейді. Сондықтан өзгелерінде көп ұзатпай ұстап, жауапкершілікке тартса деп отыр. Себебі алданғандар миллиондаған несиелерін төлеп әлек. Қорған Төреғожа, Иван Тулинов, Ермек Кеншімбек, Хабар 24, Астана.